Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен Сантайкос, и бұл менің жаңа каналым. И ең бірінші видеом, егер сіз осыны көріп жатсаңыз, сіз менің ең бірінші подписчигіміз деп саналасыз. Осы видео басталмай тұрып, лайк басып, подписка басып, колокольчик басыңыздар. Біз бастаймыз. Біз выживание нуба, әйтпесе өмір сүру, нубтың өмір сүруі дегенді бастайтын боламыз. Біздің қонақта Ақнұр. Бәріне сәлем. Иә. Мына Ақнұр, саған топор добывать бер. И мне Ағашты ма? алма. Иә, ағашты. Мне Ағашты алма, да? не морковь. А мен тасты нетем, сындырам. Так, бастайық, достар. Опа, опа, опа. Тасты сындырып болған соң мен бастаймын. Так, міне біз Ақнұр, тасты, ой, мен тасты, Ақнұр ағашты нетті. Ұрмаш мен. Енді үй жасайық. Мен Ағаш берші маған. Мен қазір, мен тамақ аламын. Так, мен верстак істеп алдым. Енді, маған бердің ба бүкілін? Иә, бүкілін бердім. Қазір мен жасап жатырмын. Міне, енді осы жерде үй жасайық, иә? Қай жерде? Міне, мына жерде. Жарайды. Осы жерде сіздермен бірге, достар, үй жасайық. Үйді жасап біткенде, бастайық. Бір стак. Міне бізде, не бітіп қалған, сосын Ақнұр барып алып келді. Жарайды, үйді дальше істей берейік. Так, достар, міне мен мына жерге каньон тауып алыппын, сол жерге түстім. Енді мына жерден қараңыздар, мен железо тауып алдым, темір. Енді добывать етейік оны. Міне, железо, темір. Міне ана жерге мен угольдарды тауып алғам. Міне мына темір таптым. Міне тағы да уголь. Сындырып нетіп алайық. Ақнұр анда ағаштарды нетіп жатыр, сындырып. Мен мына жерде нетіп жатырмын. Біз және де үйді біттік, бірақ, крышасын әлі істемедік. Және полын, біз не тастан істейтін болдық. Сосын тас та бізге керек өте қатты. Мына жерден біз угольді нетейік, добывать етейік. Міне, ана жерде қаншама уголь тауып алдым. Осы угольдардан үшінші уровеньді алып алдым. Төртінші уровень болды. Да, міне тағы да угольдар, қараңыздар, қаптап тұр мында. Бітпейтін уголь екен. Міне, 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 міне. Міне астында тағы да. Болды, жоқ. Енді тағы да үстінде. Болды, угольдар бітті мына жерде. Енді іздей тұрайық. Тағы да темір сондайлар таба аламын. Міне, угольді қараңыздар. Бір стак уголь нетіп тастайық. Тауып тастайық. Сосын әрі қарай көреміз. Бір стак. Сол жететін шығар бізге. Бір стак. Міне, 60 не болды? 60. 60, 62 болды. 63 болды, бірақ қана уголь қалды. Мына жерде іздей тұрайық. Крипер сондайлар болмаған жақсы болушы еді. Міне тағы да. О, қараңыздар, темір тауып алдым. Мына жерде көрінбейді, түк те көрініп тұрған жоқ. 5 темір тауып алдық ғой. Жақсы болды. Мына жерде бізде темір жоқ. Артқа қарап барып көрейік. Мына жерде уголь бар, бір уголь табай. А, міне темірді қараңыздар. Көрінбей кетіпті ғой маған. Міне су жауып тастау керек еді мына жерде. Мешайттап тұрады. Мына жерде уголь бар. Кешіріңіздер, сіздерге түн болып тұрса қазір. Бұл жерде шахта ғой, енді түк те көрінбейді. Нубтың выживаниясы деп қойып қойдық біз атын. Болды, ал енді мынаны үстіне сындырайық. Мә, не бар тағы да? О, міне тағы да железо. 64 штук болды бізде уже угольдан. Уголь бізге енді керек емес шығар. 64 мен киркам не сынайын деп қалыпты. А, болды. Енді білмеймін, дальше не істейік? Шығайық па, әлі де жүре берейік па? Комментарияға жазып кетіңіздер. Мен тағы да железо таптым мен. Өзіммен бірге печка алып алу керек еді. Жақсы болушы еді сонда. Болды. Мә, түн болып кетті ғой, түк те көрінбей. Шығайық. Мә, енді шығайық. Шыққаннан соң продолжить. Мінекей, білмеймін неге зомби ешкім жоқ. Ешкім жоқ аты. Зомби болып қаптап тұрушы еді ғой түнде. Жоқ ешкім. Мінекей біздің үйді осылай істеп алдық. Мына жерде міне крипер жарылды, бірақ зомби әлі ешкімді көріп тұрған да жоқпын. Давайте не істеп алайық. Печка. А, міне печка бар екен ғой бізде. Мына жерге қазір, мына жерге не салайық? Так, так, біреу. 8 штук салайық и 32 уголь салайық. 16 уголь жарайды. 16 уголь бола берсін. А мына жерге 8-ін саламыз. Және де 16 тоже болсын. 16 уголь болды. Енді қалған угольді салайық. Міне осынша не болды. Енді осы таспен әрі қарай үйімізді жалғастыра берейік. Мінекей біздің үй уже осындай болды. Оценка жасап кетіңіз. 0-ден 5-ке дейін. Мен болса үйімді дальше құрастырам. Ойбай, құлап қалдым. Мінекей осылай істеп қояйын. Болды, бітті менің тастарым. Мә, көп тас керек болады мына жерде. Ойбай, түсіп қалдым. Мә, мына жерде шығу керек, жауып қою керек мына жерде. Қазір шығайын, сосын продолжить. Мінекей мен неттім, Ақнұр вообще үндемей қалды ғой, шығып кеткен шығар. Жарайды, біз микрофондарымызды бір-бірімізге өшіріп қойдық. Бір-бірімізге мешайттамау үшін. Давайте не жасайық? Ақнұр шығып кеткен жоқ па? Мирдан біздің достар. Шығып кеткен, комментарийға жазып кеттіңдер. Шығып кетті деп. Ойбай, не мынау? Қар. А, шошып кеттім ғой. Ойбай. Не мынау? Блич. Блич дейді. Жазып көрейік блич деген. Бірінші рет көріп тұрмын андайды. Блич. А, жоқ ондай. Не ана? Немене? Жарайды, сосын көреміз. Мен ақ түсті кровать ұстайын деп едім. Мә, бірақ бір ақ түсті болу керек екен ғой. Жарайды, тағы да іздеп көрейік. Тағы да овечкалар табатын боламыз. Жарайды, бүгінше осымен сериал бітті. Лайктарыңызды басып кетіңіздер. Сендермен бірге болған мен, Сантойко KZ. Сау болыңыздар. Лайктарыңызды басыңыздар.